жаңа сабағымыздың тақырыбы «Адамдар не үшін еңбек етеді?» Оқу мақсаттары өз отбасының құндылықтарын анықтау, тұлғаның, отбасының, қоғам мен мемлекеттің дамуындағы еңбектің рөлін түсіну. Балалар, жалпы адамдар не үшін еңбек етеді? Кім айтады? Не үшін еңбек етеміз? Қандай қажеттілік үшін еңбек жасаймыз? Алла айтады. Қоғамның өсуіне, өзіміздің отбасымыздан сұрау үшін. Жақсы, отыра ғой. Тағы кімнің қандай жауаптары бар? Әйгерім. Қарын тоқ болу үшін. Иә. Ақша табу үшін. Дұрыс айтасың. Өз қажеттіліктерімізді қайту үшін, өтеу үшін еңбектенеді екенбіз. Балалар, енді мына суреттерге қарасаңдар, адамдар әркім өзі істеп жатыр. Еңбектеніп жатыр. Міне, мына суреттерден де көруге болады. Тақтада әлеуметтер тұрған суреттерден де көруге болады. Барлық адамдар еңбек етіп жатыр екен. Еңбек етсең, ерінбей, тояды қарның. Тіленбей деп, мақал бекер қалмаған екен. Жалпы еңбек бірнеше түрге бөлінеді екен. Ол дене еңбегі және ой еңбегі. Балалар, ой еңбегі, дене еңбегі олардың түрлерін бір-бірінен ажыратып анықтап алайық. Қазір балалар тақтаға шығамыз. Тақтаға екі оқушы келіп, мына жерде сөздер жазылған. Сол сөздерді алып, қай еңбекке жататынын анықтап, әр қайсының өзінің қатарына қоюымыз қажет. Қане? Ал, кім келеді? Жәнеке келе ғой. Ал, тағы да. Кел. Әділжан. Кезек. Жақсы, кім келеді дейді? Ал, ұла, тезім келе ғой жылдам. Қане, кім қайсын алып тез табады екен? Айта кетеге, ақылдылық, қол еңбек. Ақылдылық және қол еңбегі деп дұрыс тапты балалар. Дұрыс, жақсы. Қорытындылай келе, адамдар не үшін еңбектенеді?
адамдар жақсы өмір сүру үшін адал еңбек ету керек. Себебі біз адал елдің ұрпақтарымыз. Адал түрде еңбек ету үшін адамның бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыңдар? Қане, кім айтады? Осыны топтастырып жіберейікші. Балалар, кім біледі? Ал, сезім айта ғой. Білімге ұмтылу керек. Дұрыс айтасыз. Білімге ұмтылу керек дейді. Білімді адамдар қашанда адал еңбек етеді деп ойлайды екен сезім. Жақсы. Тағы да қандай қасиеттер болу керек, балалар? Кім айтам дейді? Қаусар? Еліншек болмау керек. Дұрыс айтасың. Еліншек, жалқау болмау керек екен. Сонда ғана мақсатыңа жете аласың. Жақсы.